Қостанайда заңсыз сияқ алған басшы ұсталды. Күдікті ұлттық жоба шеңберінде салынып жатқан медициналық нысандарды пайдалануға беру актілеріне кедергісіз қол қойған үшін қомақты ақша алған. 9 миллион теңге мөлшерінде заңсыз сияқыны құрылыс компаниясы бас инженерінен бопсалаған. Дәрігерлік амбулатория ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы шеңберінде салынып жатқан көрінеді. Қомақты сомма объекті салуға жұмсалатын қаржының 1%. Қаржылық мониторинг агенттігі Қостанай облысында денсаулық сақтау объектілерін салу кезінде заңсыз сыйақы алу фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеруді бастауды. Күдікті қолма-қол ақша алу кезінде ұсталды. Сотқа дейінгі тергеу жалғасуда.